Сәлем, достар! Каналға қош келдіңіздер. Менде мұнда тәттілер бар. Балдармен ойнатқым келіп тұр. Сәлем, балдар, қалайсыңдар? Бүгін ойын ойнаймыз ба? Қандай ойын ойнаймыз? Иә, осындай ойын ойнаймыз. Каналымызға қош келдіңдер. Аттарың кім еді сендердің? Мен атым Айым. Айым, сенің атың? Аида. Адиля, сен? Зилман. Сулейман. Жарайды, достар, мынаумен ойын ойнайтын боламыз. Қане, бөлменің светін жағып жібересіздер ма? Кім жағады? Аха, бәрін жағып жібер. Ой, дым жағылмайды, Сулейман. Так, достар, бүгін біздер мынандай тәттілерді ойнататын боламыз, ойнайтын боламыз тәттілермен, иә, мынау Скитлс, Киткат, Альбини, Хрустим, Мамба. Так, любите, да? А. Вот такой люблю. Иә. Қайсы? Енді оны алу үшін қазір бір ойын ойнаймыз. Ойын ойнаймыз. Давайте, балдар. Былай жасайық. Мынаны былай итерейік. Сосын мынаны былай қойып қояйын, иә? Мынаны неше? Нешеуміз? Бесеуміз ба? Бесеу қояйық. Иә, ана жақта Әсия апа да бар ғой да, балдар? Иә. Солай ма? Су кетті, қазір кет. Сөйле, қайда кетіп қалды? А? Сүлейман? Ау! Суй, Вася. Там Сөйле, қайда кетіп қалды, балдар? Іздеңдерші. А? Қай жаққа кетіп қалды? Тана, везде. Да? Балдар! Ой! Сули! Оның астына неге тығылдың? Шық. Сен күшті мына жақта бір ойыннан құр қалайын деп тұрсың. Иә, біз қазір күшті ойындар ойнатайын деп тұрмыз. Так. Былай ысыраймыз, ысырамыз, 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 ысырамыз. Бөпе бар. Иә, ана жақта бөпе бар мына. Так, Киткат, Скитлс, Альбини, Багет. Иә, Мамба. Так, енді былай жасайық. Мынаның бәрін қойып болдық. Ана жақта баклажка бар еді ғой, мана кім алып келеді? Кім бірінші барады? Мен. Мен. Я. Да, Барыңдар. Тез, тез, тез. Күшті ойын ойнаймыз. Достар, шынымен де біз бүгін күшті ойын ойнаймыз. Ана, та, кетті бөпе бар. Вася, оның аты Алай. Иә, ана жақта тәтті бөпе бар. Оның аты Арай екен. Мен оны күннен көтеремін. Аха. А, Әделюк, сен мені түсінбей қалдың ау деймін. Мен тарелка сұраған жоқпын. А, баклажка сұрадым. Қазір мынаны біз дөңгелектейміз. Сулейман, сен столды көтерме. Гераклсың ба, не? Халықсың ба? Геракл енді біздің кезімізде шығар, сен халықсың да? Болды, онда, достар. Енді біз bir ойынды бастаймыз. Ура! Сулейман, кел. Ойын бастаймыз. Мә, бізде Аделюк тағы басқаша тарелка алып келді. Мә, неше түрлі тарелкалар. Аделюк, Аделюк, жаным ау, баклажка дедім. Баклажка алып кел, иә? Мына, мына, мынау енді ойын басталмай тұрып, бізде Сүлейман мынаны қопарып жатты. Ей, халық, супергерой, супермен. Давай, шық. Мен, Сенің үйің ба? Иә. Оны сенің үйің болса, шыға ғой, кел. Тәттілер жемейміз ба? Қатты. Сүлеймен, пожалуйста, шығасың ба астыдан? Не ол, достар? Неше? Баклажка жоқ. Енді немен ойнаймыз мына жерге? Мына біз тарелка міне тамақ ішетін бізге. Салат. Ол бізге келмей қалады. Сулейман, шық, болмайды олай. Давай, шық. Ал, баклажка. Баклажка жоқ па, не? А, мына жақта баклажка таба алмай жатсыңдар ма? Мына баклажка не баклажка? Мынау келмей ма? Үлкен емес па? Осылар тіпті 0,5 жоқ па? А, 0,5 баклажка жоқ екен. Жарайды. Бастаймыз. Енді, достар, біздер бастаймыз. Так, бірінші, екінші, үшінші. Иә? Аделек. Аделекке бере ғой енді. Аделек, давай. Ондай видео шықпай қалады ғой қазір. Қаттырақ, Аделек. О, Мамба. Мамбаны аламыз. Мамбаны ал. Енді сөйлеп отырмын. Иә, Сули, давай. Көрейік. О, сен багетке түсті, ала ғой багетіңді. Молодец. Енді Айым. А, Сүлеймен джентльмендік жасап, Айымға берді. Айым, сен Сүлейменге алып бер онда. Кел. На, на. Қайтадан. Қаттан еді. На, қаттан. Давай. Ай, қаттан. Қайтадан. Ала ғой енді, ала ғой. Сосын Айымдікін көрейік. Қате болды бізде. Қайтадан. О, Скитлс. Ага. Так, ал мен қайсысын жеймін? Жақындай ғой. Қаттан. Альбини, ура! Сосын маған берсін. Менің жақсы, иә, сосын саған беремін. Рахмет. Келесі бізде Әсия апасы. Давайте, қандай бізде? Әсия апа, скорость керек. Тағы бер. Иә. Тағы бер. О, Киткат. Это мен. Так, Әсия апа Киткат алды. Бізде не қалып қойды? Бізде Хрустим қалып қойды. Так, бізде біреу ғана қалды, достар. Не қалды бізде? Білмеймін. Хрустим қалды, багет қалды, иә? Хрустим, багет қалды. Енді бұл бізде Арайкаға болсын, иә? Кішкентай бөпемізге болсын, солай ма?